Өрттен зардап шеккен кәсіпкерлер жылу мен су үшін 2 ай ақы төлемейді. Коммуналдық ақыларын кейінге қалдыру туралы жылу Коммунэнерго және Семей су арнасы мекемелерінің басшылары айтып берді. Естеріңізге сала кетейік, Ақшың сауда орталығы 6 ақпанға қараған түні өртенді. 6900 шаршы метр ауданы жанып кеткен. Онымен бірге кәсіпкерлердің қыруар тауары күлге айналды. Ғимараттың 87% отқа оранған. Қаншама кәсіпкер жиған тергеннен айырылып табыссыз қалды. Жұмыссыз қалған кәсіпкерлерге коммуналдық мекемелер көмек көрсеткісі келеді. Ақшың сауда орталығындағы жағдайға байланысты жылу Коммунэнерго кәсіпорны өрттен зардап шеккен кәсіпкерлердің жылу ақыларын 2 ай мерзімде шегеру ұсынды. Яғни 1 сәуірге дейін. Бұл кәсіпкерлер палатасы немесе жергілікті атқарушы органдар ұсынатын тізімге сәйкес жасалады. Яғни бұл коммуналдық ақыларды есептен шығару емес, төлемді кейінге қалдыру. Құрметті Ақшың сауда орнының кәсіпкерлері, Семей су арнасы сіздердің жағдайларыңызға түсінікпен қарайды. Сондықтан су ақысының төлемін кейінге шегеріп, 2 ай соң төлеуге мүмкіндік жасайды.